үйренеді екенсің. Мен саған не үшін керекпін? Бүгін не істейміз? Айтшы. Кеттік тез, сундук қайда? Жоқ, бүгін бізге сиқырдың қажеті жоқ. Мен саған ешқандай сиқырсыз да таңғажайып нәрселер көрсетем. Тарихымның тым терең дастаны, жүрегімде әуен болып бастады. Құлағымда сыбыс үні әуелеп, бабалардың жүрген жолы кешегі, әуен болып құлағымда естеді. Үкілеген үміттерін ақтауға, үкіл әуен жүрегімде, тарихымның алауы, үкіл әуен тілегімде, ұлтымның жалауы. Үкіл әуен жүрегімде, тарихымның алауы, үкіл әуен тілегімде, ұлтымның жалауы. Сақтау үшін баға жетпес мұраны, бабаларым менен көмек сұрады. Ғасырлардан жеткен үкіл әуенім, дәстүріміз биік шыңдағы